Сергей Николаевич Торохов әуестенуші суретші. Оның ешқашан арнайы көркемдік білімі болған емес, бірақ сурет салударының балалық шағында байқады. Бейнелі өнерінің қыр сырына өз бетінше жетті. Ол балалық шақтан сурет салуға деген әуестікті оның суретшінің кәсіби қызметіне әкелді деп ойламайды. Жас кезінде байдаркада ескек кесумен шындап айналысты. Тіпті бапкер болып жұмыс істеген кездерде болған. Бірақ қиындық әкелген қайта құру кезінде Қарағанды металлургия комбинатына жұмысқа кіреді. Сол кезде зауатқа суретшілер қажет еді. Одан сурет сала аласың ба? Деп сұрақ қойды. Үйренемін, деп ойланбастан жауап берді Сергей Торохов. Сол кезден бастап өмірінің соңына дейін механикалық цехта безендіруші болып жұмыс істейді. Білімінің жетіспегеніне қарамастан оқулық бойынша шығармашылық қырларын зерттеуге тырысады. Белгілі суретшілердің жұмыстарының көшірмелерін жасайды. Сызықты қағазға сурет салды. Кейде әрине қателіктері де болған. Сурет салардың алдында майлы бояуды езу керек екенін, білмегенін күліп отырып еске түсіреді. Өзінің шығармашылық қызметінің басында ол негізінен портреттер мен жанрлық картиналар жазған. Оны әлеуметтік тақырыптағы адамдардың қарым-қатынасы қызықтырады. Бірақ бұл жұмыстар сақталмады. Кейіннен тек пейзаждар мен натюрморттарды жаза бастады. Оның жұмысының көбісі жанрлық пейзаждар. Суретшінің өзі айтқандай, бұл суреттерде басымнан кешкен сезімдерім, негізінен махаббат туралы. Табиғатта бәрін көруге болады, тек зейін қойып қарау керек. Сонда ғана табиғат бәрін өзі айтып береді және өзінің құпиясымен бөліседі, дейді суретші. Оның өмір баянындағы маңызды сәт қайта құруға дейінгі уақыт болған. Бұл кезде Теміртау қаласында шығармашыл адамдарды біріктірген клубтар ұйымдастырыла бастады. Ол кейіннен колорит деп аталған суретшілер клубын құру идеясын ұсынады. Оның үстіне клубтың басшысы болып тағайындалады. Шығармашылық процеске белсенді қатысып, клубтағы пікірлестермен бірге көрмелер, семинарлар, Қарағандыдағы суретшілер одағына сапарлар ұйымдастырады. Осылайша өзі өнер майталмандарынан білім жинайды. Сергей Николаевич өзінің шығармашылық өмірінде көп деген көрмелерге қатысқан болатын. Соның ішінде Теміртау тарихи-өлкетану музейінің көрме залында өткен көрмелерде болды. Әсіресе есте қаларлығы үш батыр және жол ортасы. Бірақ 27 жыл ішінде жеке көрмесі бір рет қана болған. Оның ашылуы 2004 жылы өтті. Сол көрме Сергей Тороховтың өзіне лайықты аталған болатын. Мен сізді жақсы көремін. Суретші картина арқылы өз көрермендерімен сөйлесетін. Шын мәнінде өзі оптимист болғандықтан Сергей кенеп арқылы тек қуанышты, жағымды эмоцияларды беруге ұмтылды. Тіпті оның суреттерінің сюжеттерінде тасталған гүл, тас, немесе жалғыз тұрған ағаш болса да, оларда трагизм жоқ. Бұл өмірдегідей, бір орында ештеңе тұрмайды, бәрі өзгереді. 2006 жылы Теміртауда қалалық Т-Арт суретшілер клубы ұйымдастырылды. Сергей әрине жыл сайын өткізілетін көрмелердің мүшесі қатысушысы болатын. Өзінің қалауын өзгертпей, пейзаждар мен натюрморттарды жазуды жалғастырды. Ол әр қашан шығармашылық майдандағы әріптестеріне көмектесіп жүретін. Басқаларды, олардың шеберлік деңгейіне қарамастан еш қашан сынаған емес. Қажет болса, жас суретшілерге кеңес беріп отырған. Суретші қас қағым сәтте өмірден кетті. Осы күнге дейін оның жоқтығына сену қиын. Ол идеялар мен шығармашылық жоспарларға толы болатын. Т-Арт клубының дәстүрлі есептік көрмесіне дайындалып жүрген. Бірақ көрме онсыз ашылды. Музейдің көрме залының орталық қабырғасында Сергей Тороховтың қылқаламынан шыққан соңғы суреті қойылды. 2015 жылы Теміртау тарихи-өлкетану музейінде Сергей Тороховты еске алуға арналған «Мен сізді жақсы көремін» атты көрмесінің ашылуы өтті. Көрме суретшінің 60-қа жуық картинасын жинады. Музей қызметкерлеріне көрмені ұйымдастыруға туыстары, достары, әріптестері көмектесті. Басқаша болу мүмкін емес.
себебі Сергей өте жарқын, мейірімді, ашық жүзді адам еді. Өзінің суреттерінде көрермендеріне деген аса бір сүйіспеншілікпен жазды. Ол біздің жүрегімізде дәл осы қалпында қалды, ал оның суреттері әлі де жылылық, қуаныш пен позитивтік көңіл-күйді сыйлайды.